Ғасырлық мұң жүрегіме жиналған жауын болып көктен төгілсеңші жаңым. Үйдің жұмыстарын бәрін істедік, ал енді бүгін машина көрсетеміз. Ассалаумағалейкум, армысыңдар? Қайырлы күн, добрый день, гудай! Бүгін машина көрсетеміз. Түсі қандай, сары, қызыл, жасыл, көк, фиолетте, бес цветный. Мәссаған. Ал енді сұрақ, бүгінгі шығатын постыға не зат ойнатайын? Айтпақшы, астынан үшіне қарай аш, көрсетейін ба? Ғасырлық мұң жүрегіме жиналған жауын болып көктен төгілсеңші жаңымды мені. Бүгін біздің үйде банк жабу. Ой, бай, іске кірісіп кеткен ғой мамам. Бай, да мұң қалдырмақсыздар, онан не? Осы біздің мамалар банк жабайық, балам деген кезде жоқ деп никогда айтпаңдар. Өйткені барлық мамалардың жауабы қыста мен жейсің ба? Жейсің, неңді жейсің қыста? Неңді жейсің, мынаны жейсіңдер ме? Мойындаңдаршы, бәріміздің мамамыз жейсіп айтады. Қалай не істік, қандай дейсің? Күтін не, күтін! Ғасырлық мұң жүрегіме жиналған жауын болып көктен төгілсеңші жаңымды мені. Жұмалай бермей, алағы бұп олып сен. Ал жігіттер математикасын тексеріп көрейік. Ебай! Жет жердегі үшін? 27. Сек жердегі жетін? Бес жердегі жетін? Бес жердегі 35. Тоқ жүрек үшін? 27. Қаншама еңбек, қаншама. Дилек, тоқ жүрек тоғызың? 80. Тұрға! Жет жүрек төрдіңіз? 21. Тоқ жүрек сегізің? Үрудің ақшасы бар, бірақ ақыл ойы жоқ. Диетанан жүйге болмайтынан жүйге болмайтын сай не жеріңді өлмей қалады кенсің. Осындай гранатовый сок шуатыр. Потом нанды үстіп жетін келді. Күйдіріп сметана мен жай-жай жеу отыр. Ағама өнді жасап тұрғым. Күті отырым сол. Бүгін енді сорпа жасып шу керек. Ату тамақ шпегелі қайзаман. Өздеріңіз қалайсыздар жалпы. Қайырлы күн достар. Бүгін жалпы тағы да клиникаға баруым керек па иде. Ертең анализ тапсыруға еще барам. И отырым вот ойланып, ертең бірақ барсам ба деп, или бүгін бара берем ба. Что закрывай свой па? Әрбір әні смело бенге. Андасында банда в тренде. Енді сені сенбесең де. Теңге еміз біздің деңге. Сәлем, қайырлы күн! Сонау көптен күткен менің трегім қазір барлық платформаға шықты. Свайп жоғары көтеріп тыңдайыңыздар. Бұнастай историяға мені белгілеп салыңыздар. Жоғары көтер, өзінің ойыңды қолдық. Треки мои в тренде, снова, I like you. Джо-джо, он Дэвис, он Дэвис. Шайда кемдер, осы еде бір нан тұрайтын еркек жоқ бар ғой. Ғасырлық мұң жүрегіме жиналған жауын болып көктен төгілсеңші. Мынау екеуің қандыш, таза мен екі балам қош. Барлықтарыңызға қайырлы күн, менің осы сторисімді жақсылап тыңдауларыңызды сұраймын. Жалпы бұрыннан арман бар, осы ауылды аймақтарда бір кішкентай болса да, немесе үлкен болса да, бір мешіт тұрғызу деген. Енді сол арманды сіздер болып, біздер болып, бірге отырып жасасақ деген жақсы бір ниет болып тұр. Сіздердің көмектеріңіз керек. Алматы облысындағы ауыл аймақтарда тұратын, кімнің ауылында мешіт салынып, бітпей қалған мешіттер болса, немесе салынайын деп жатқан мешіттер болса, соның адрестерін, бүкіл данныйларын барлығын жіберсеңіздер, фотолары болса фотоларын, мен сол ауылға барып, өзім сол жақтағы кісілермен сөйлесіп, сосын сіздерге айтатын боламын.
Сол, барлықтарыңызға рахмет, если тыңдағандар болса. Бірінші рет сбор ашайын деп отырмын, да қатты уайым екен жалпы. Қазір директ оқып отырмын. Егер де бүгін ауыл табатын болсам, бүгін жолға шығып кетемін сол жаққа қарай. Сол, давайте жіберіңіздер фотоларды, мен бүкілін оқып отырмын. Рахмет. Мен қазір жолға шықтым. Бұйырса сол Еңбекші Қазақ ауданы Достық ауылына бара жатырмын. Сияқты адамдар болса, оқырмандарым болса, күтіп алыңыздар. Сөйлесу керек болады. Сол, бұйырса барамын. Біз трассаға жолға шықтық. Қасында Дәкен топ ауырым бар, Абекең бар. Қоректеніп жатыр бұл пока. Қарны аш қапты. Сол, бұйырса барамыз енді бір сағатта. Душа моя полна, люби полна-полна, душа моя твоя навеки, навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты, тебя люблю, люблю, безумная, любимая. Душа моя полна, люби полна-полна, душа моя твоя. Ой, я шатас кетмиш. Навеки, навсегда, ты все мои. Душа моя полна, люби полна-полна, душа моя твоя навеки навсегда. Ты все мои желания, заветные мечты, тебя люблю, люблю безумно. Енді қара. Нені, осыңызға келдің ғой. Душа моя полна, люби полна-полна. Бәрі осы өлеңде бізге жарасады деп отыр. Нағыз сендердің өлеңдерің ғой дейді жатам. Бізге жараса осы өлең, реакция қалдырып кетіңіздер. Енді бізден халық сұрап отыр, точно үйленесіңдер ма, той қашан деп. Точно үйленеміз ба? Той қашан? Точно числосын тауып көріңіздерші. Оңай. Оңай, а? Оңай. Тауып көріңіздер, той қашан? Что число? Егош, тойымыздың числосын прикинь, ешкім дұрыс тауып жатқан жоқ. Не істейміз енді? 08-08-2020 бар, 21-08-2020 бар, осы числоны ғана айтып жатыр. Негізі осы жыл болады, бірақ нақты числоны ешкім айтып жатқан жоқ. Ой, бай, болашақ келіні мен апасы келатыр ей. Қазір апаны алып, біз тауға барып, таза ауа жұтқа дейін деп отырық. Қалайсыз, блогер апа? Отырыңыз, қасыңызда жазамыз. Білмеймін, әйтеуір осы машинаға мінсем болды, андай чуда ішін кеп, биос ішін кеп тұрады жандай. Не енді? А? Өзің жап, чуда ішін кеп тұр менің, ал, чу там, чуда ішім. Ол үшін сен не істеу керексің? Гома? Гоума? Давай, ребята, гоума? Дал! Чёрт, ера! Боже! Кенилы! Жақсы, жақсы! Ал, құрмет достар, аяғы ауыр, жүрек ауыратын, 18-ге толмаған, слабо нервный, жүйке шығарған адамдар болса, былай тұрыңыздар, қазір жүректеріңіз ауырады. Welcome to. Hey, you know I'm talking loud, up like an astronaut. You know I ain't really tryna hurt you. So. CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah. In the world, you can't ignore. Bitch, I got the world in my sight. Қайырлы түн. Ассалаумағалейкум. Қалай жарат? Адыши. Қайырлы түн. Бүгін байқасаңдар, история онша салмадым, өйткені видео салдым да, вообще уақыт болған жоқ, машинамды рахаттанып айдап жүрмін. Осы уақытқа дейін айдамап едім, өйткені сыртта түсіріп аламын деп қорқтым. Сол өзі TikTok-қа анау-мынауға шығып кетті. Осы видеоның және анау Гүсеймен видеоның жеңімпазын ертең точно анықтаймын. Ертең точно анықтамасам, бір адамға 1 миллион беремін. Бірақ ертең точно анықтаймын, өйткені миллионды әшіне әшін беруге жалған жоқ. Сонда барлықтарыңа сәттілік, I love you, бау. Жаңа досың. А? Саған жаңа подруга пайда болды, жаңа подруга. Екеуің айырылмаңдар ей, ұрыспаңдар, ертең бірдеңе бірдеңеге таласып қап, бірге жүріңдер. Вообщем, MMM-іміз болды, короче. Отрывай свой пар, әрбір әнді смело бенге. Андасында банда в тренде, енді сені сенбесең де, деңгейіміз біздің деңгей.
Талхидың кезін, сен оны сезін, солғандай гүлдей сезім, кінәлі өзің. Үзіп өзімде, қорқып жүргенде сезімде, әлемі менің сен келді, үміт көрдім мен көзіне. Ал мен екінші локацияға келдім, бізде фотосессия болып жатыр. Уақыт бар кезінде сіздердің жеңімпаздарыңызды анықтайын деп жатсам, көбісі шартты дұрыс орындамаған екен. Просто мен ұстап алған и все. Негізі шарты менің достарыма тіркелу керек. Міндетті түрде менің барлық достарыма тіркеліңіз. Сосын мен ұстаған болсаңыз, плюс жіберіңіздер, плюстардың арасынан жеңімпазды анықтайтын боламын. Біз дәл қазір достық ауылына келдік. Мешітке мына жақта барлық тамырлар жиналып қалды. Бірақ бұл мешіттің оказывается спонсор бар екен, бұл салым жатқан мешіт екен, сол үшін біз енді басқа ауылға кетеміз, басқа ауылға көмек боламыз. Барлықтарыңызға рахмет, фото, видео, адрес барлығын жіберіңіздер. Все, мен тамырлар келді, от души, рахмет барлықтарыңа, все, сау болыңдар, кеттіңіз. Все, давайте. Жолда тоқтап, мынандай тандырдың самса жеп отырып бәріміз. Ас болсын, бауым. Жолдың самсаларына жетпейді ғой. Еще қандай күшті закат болып тұр. Мен соспын. Чотап. Ал міне, 5 сағат жол жүріп келдік. Кірдік қалаға. Қазір барып ұйықтаймын. Қазір дайректі әлі оқыған жоқпын. Қазір үйге барып оқитын боламын. Сол үшін жаза беріңіздер. Қайырлы күн. Сіздерге бір нәрсені түсіндіріп кетейін, неге мен салынып бастап бітпей қалған мешіт деп айтып жатырмын. Өйткені жаңадан мешіт салуға қорқып жатырмын, мен білмеймін қанша ақша жиналатын. Кейін мен де ақша жинап ол соңына дейін жиналмай, сосын ол мешіт қайттан тоқтап қалып, ондай болған қалып тұрған жоқпын. Сондықтан басталып бітпей қалған мешіт болса, соған көмек көрсетіп сол мешітті бітіріп ашайық деген ниет болып тұр. Сол үшін вот сол сұраққа жауап. Инстаграмды шығып отырып, мынандай нәрсе оқып қалдым. Блогерлер сбор ашқаны үшін ақша алады деген нәрсені оқыдым да, по идее, маған бір кезде осыдан 3 ай бұрын ба, 4 ай бұрын ба, сондай предлагать еткен, Баха, давай сен сбор аш, соған біз саған ақшасын береміз, процентіңді аласың, бірақ бізге сбор ашып бер деді. Бір бала ауырыпты сол кезде, мен есімде. Сүмейтім, үйтіп сбор ашқанша мен лучше ашпай қоямын, отказ беремін дедім да, вообще отказ беріп тастадым. Бүгін сол оқып отырымда, оказывается, блогерлар сондай процент алады екен деген. Ол шынымен де сондай блогерлар бар екен, ол халық саған сеніп ақшасын тапсырады, и сен ол жерден процент аласын. Өте қате нәрсе. Сол блогерлар мені көріп отырсаңдар, халықтан кешірім сұраңдар. Мен сүйген алдыңызды, мен сенген